Ассалаумағалейкум достар. Біздің влогымызды жалғастырамыз. Бүгінгі видео менің арсеналымдағы қаруларға арналады. Солармен таныстырып бастасақ. Америкаға алғаш келген кезде ең бірінші қаруға қызығып бастаған кезде тапаншаларға, оның ішіне қандай қару алсам деген ой тұрды. Сонда менің негізгі қару жөніндегі эксперт кеңесшім ұлым Димаш әке сізге жаңағы ең бірінші жасырын ұстап жүруге ыңғайлы ол Глоктың ішіндегі 43X MOX деген версиясы өте қолайлы дегеннен кейін осы Glock 43X MOX-ты алдық. Содан бері бұл менің арсеналымдағы негізгі қарулардың бірі. Оқшантайы бос, YouTube. Ешқандай YouTube бойынша оқталған қаруды көрсетуге болмайды. Сол себепті көрсетіп жатырмын. Бұл 43 MOS. Бұл Америкадағы concealed weapon деп аталатын, яғни жасырын алып жүруге арналған қарулардың арасында, тапаншалардың арасындағы ең негізгі, ең алғашқы қатардағы нөмір бірінші деп айтуға толық негіз бар, танымал қарудың бірі. Бұл оның танымалдылығы, бұның concealed weaponның ең мықтылығына жататын себебі бұл 43 MOS ең біріншіден бұл өзінің конкуренттері деп айтуға келмейді шығар. Енді Bodyguard сияқты тым микро тапанша емес. Және бұл толыққанды тапанша да емес, екі ортадағы алақанның көлемінен сәл асатын, жасырынған кезде, жасырын алып жүрген кезде өте қолайлы тапанша. Glock бұл австриялық бренд, австриялық компания. 1980 жылдары былай айтқан кезде вооружение дейді ғой, қарулы қорғаныс істеріне тендер арқылы кіріп бастайды, яғни соларға тапанша қару жасап бастайды да содан әлемге таралады. Бұл таралған себебі өте қарапайым конструкция жасап шықты, яғни ұңғысы ішіндегі жаңағы шүртпесі темір болғанмен қалған негізгі конструкциясы полимер пластмассадан жасалған, жеңіл, қарапайым, былай айтқан кезде ешқандай кедергілерге қарамай ата беретін, ыстықта да, суықта да ата беретін өте сенімді тапанша жасап шықты. Бұны жөндеу оңай, шашу да оңай, яғни нарықтың нақты сұранысына жауап беретін тапанша жасап шықты. Бұның калибрі 9 мм, сыйымдылығы негізінен 10 оқ тұрады, бірақ бұған қосымша 2 оқ салатын магазиніне 2 оқ салатын создырып 12 оқтық қып жасадық. 12 плюс 1 негізі сток версиясында 10 плюс 1 боп сатылады. Өте қолайлы және алып жүргенге өте қолайлы және қару оқ саны да жеткілікті магазин жасап шықты. Ең басты ерекшелігі профилі өте жұқа, көріп отырғандарыңыздай. Яғни ұстауға өте ыңғайлы, қолға, менің қолым енді тым жіңішке емес, орташа дегеннің өзінде 4 саусақ қосымша магазинсіз түгел сыйып тұр. Оған қосымша магазинді ұзартқан күннің өзінде де мынау үлкен өте қолайлы жаңағы версиясы жасап шыққан. Glock 43X MOS-тың бір ең үлкен айырмашылығы, бұған дейін шыққан 43 версиясы қысқа болатын, яғни толық 4 саусақтың сыюы қиын болатын, артылып қалатын. Бұныкі толығымен ұзын және жіңішке. Оның үстіне шүртпесі жаңағы спорттық болмағанмен таза Glock-тың өзіне тән шүртпе, бірақ қайтарымы бар, басқаруға болады. Өте ыңғайлы, ұстағанға, тұтынғанға және өте жеңіл. Glock неге аты шықты? Себебі бұл жұмыс істейді. Яғни бұл жерде артық сән жоқ, артық нәзіктік жоқ. Көп адам үшін маңызды нәрсе бұл сенімділік болатын болса, 43X осы философияны сақтайды. Толығымен бұл модель күнделікті тапаншаны өзімен бірге алып жүретіндер үшін, жұқа профиль іздейтіндер үшін, сенімділікті бірінші орынға қоятындар үшін, минимализмді ұнататындар үшін өте қолайлы. Егер сен спорттық жарысқа қатысқың келсе, бұл сенің нұсқаң емес. Оған арнайы тапаншалар бар, олар туралы келер видеоларда айтатын болам. Ал жауапкершілік пен күнделікті алып жүруді ойлайтын болсаң, бұл өте жақсы таңдау. Себебі жұқа, жеңіл, сенімді. Сондықтан бұл Glock-ты сіздерге дәл осы мақсатта тұтынғыларыңыз келсе ұсынамын. Сонымен қорыта келер айтарымыз, жігіттер, қару бұл ойыншық емес. Бұл сабырды, сенімділікті, өзіңе деген жаңағы өзіңді өзің басқаруды талап ететін құрал. Сондықтан бұны тұтынған кезде соған қатты аса мән беру керек. Біз бұл каналда қаруды романтика үшін емес, мәдениет ретінде қараймыз қаруды ұстауды. Егер осындай мазмұнды қолдасаң, біздің арнаға жазылып, лайк басып кет, тарат. Әрине, енді бастап жатқандықтан кейбір кемшіліктер болуы мүмкін. Алдағы уақытта жетілдіре түсеміз деген ниетіміз бар. Рахмет.